Бірер күн бұрын зілзаладан кейін Сирияда үйінді астында дүниеге келген нәрестені құтқару сәтін көрсеткен едік. BBC-дің хабарлауынша ата-анасы қалған Айя есімді сәбиді асырап алуға әлеуметтік желі арқылы мыңдаған адам ниет танытқан. Қазір Айя ауруханада жатыр, жағдайы тұрақты. Жалпы елде апат құрбандарының саны 3300-ден асты. Зардап шеккендерге гуманитарлық көмектің алғашқы легі жеткен. Логистикалық қиындықтар мен жолдардың бұзылуына байланысты елдің солтүстік батысындағы көтерілісшілер бақылауындағы анклавқа жүк көліктерін кіргізу мүмкін болмаған еді.